Назарларыңыз да информбюро. Алматы облысында жағдай төмен отбасылардың өзі атаулы әлеуметтік көмекке құжаттарын өткізе алмай жатыр. Себебі жұмыспен қамту орталығында зейнетақы қорына бөлінетін анықтаманы сұрап әлекке салып жатыр екен. Ал жалданып жұмыс істейтіндер анықтаманы қайдан аларын білмейді. Нағыз көмекке мұқтаж жандар атаулы әлеуметтен көмектен қағылып жатыр дегендер президент Қасым Жомарт Тоқаевтан көмек сұрайды. Ақшамызды қиыстап отыр енді біздің. Не жоқ дейді, пенсионка жоқ дейді. Пенсионкамыз қайдан тауып беремін, анда қыстың мезгелінде қандай пенсион. 25 жастағы Наргиз Калиева бес баласымен мүгедек анасымен қуықтай бөлмені пана етіп өмір сүруде. Жолдасы балашаға қаммен әр жерде жалданып жұмыс істейді. Дәл осы жалданып жұмыс істеуі олардың атаулы әлеуметтік көмектен қағылуына себеп болыпты. Себебі ай сайын жұмыс орнынан зейнетақы қорына қаржы бөлінбесе көмек те берілмейді дейді құжаттарды қабылдап отырған маман. Жұмысқа қабілетті болса, жолдасы жұмыс істеу керек. Если жұмыс жоқ болса, жұмыспен қамту орталығы жұмысқа бару керек. Ал онсыз төленбейді ма? АСП? Бұған дейін атаулы әлеуметтік көмекті 7 жасқа дейінгі баласы бар бала күтімімен отырған жандар алып келген. Енді ол да өзгертілді. Атаулы әлеуметтік көмек тек 3 жасқа дейінгі балалармен отырған аналарға ғана беріледі. Шырылдаған аналар жұмыспен қамту орталығына жұмыс сұрап барғанның өзінде айтарлықтай жұмыста жоқ дейді. Біз жұмыс істейміз Еңбек кейзет арқылы электронная биржа труда. Организации выставляют туда вакансии, и согласно этим вакансиям я вот предлагаю. На сегодняшний день у меня вот недавно буквально вот ТО «Жильцу Энерготрейд». Оператор по работе с потребителями. Ал аула сыпыратын қоғамдық жұмыстарға 42 мың теңге төленеді дейді. Ол жұмыс 6 ай мерзімге ұсынылады. Бірақ 8 сағат жұмыс істеу қажет. Біз қарсымыз. Өйткені біздің, например, ол 4 балаларға жарайды, оларға шығарды. Неге 3 бала, 2 балаларға шығармаған ондайды. Бір баласы бар. Біз келіспейміз. Келіспейміз біз. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлінов, информбюро, Алматы облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.